Баршаңызға қайырлы күн, достар! Бүгін сіздерге ең бюджетті тағамның рецептісімен бөліскім келеді. Бұл картопты драники деп аталады. Құрамдарының өлшемін, бағасын, барын қосқан кезде бар болғаны 50 теңгеге шығады. Керемет дәмді болып шығады. Таңғы асқа да, кешкі асқа да осы жасап берсеңіздер болады. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Драникиді жасау үшін бізге қажет құрамдар: 2 орташа картоп, 1 кішкентай жұмыртқа. Егер жұмыртқаларыңыз үлкен болса, онда жартысын алсаңыздар болады. 1 орташа пияз, және де 2 ас қасық ұн, және де шым-шым тұз. Ең алдымен картоп пен пиязды үкіштен өткіземіз. Менде осындай ас үй комбайны бар, арнайы үкіштен бірден тез өткізіп береді. Үкіштің кішкентай жағынан өткіземіз. Егер мындай комбайн болмаса, жай ғана қолыңызбен үкіштен өткізсеңіздер болады. Мен осылай комбайнмен өткізетін боламын. Содан соң бірден ыдысқа саламыз. Енді осының үстіне жұмыртқаны саламыз. Шым-шым тұз салып, шаңғышқымен жақсылап араластырамыз. Енді 2 ас қасық ұнды барығын бірден салып жібереміз. Шаңғышқымен тағы да жақсылап араластырамыз да, қызып тұрған табаға кішкене май құйып пісіреміз. Бұл біздің драникиімізді көпке қалдырмаңыздар, бірден пісіріп тастаған дұрыс, өйткені картоптың суы шығып кету мүмкін. Егер картоптың суы шығып кетсе, онда ситадан өткізіп алуларыңыз қажет. Бірден қызып тұрған табаға жаңа кішкене ғана май құйсаңыздар жеткілікті. Осылай қасықпен әдемілетіп, дөңгелетіп, оладьи сияқты, құймақ сияқты қылып салып пісіреміз. Біздің отымыз орташа от болып тұруы керек. Қызарғанша пісіреміз, екі жағын аударып пісіретін боламыз. Міндетті түрде қақпағын жабуды ұмытпаңыздар табанын. Драники тез піседі, ең басты асты қызарса болды, сол кезде аударасыздар. Арнайы осынша минут деп айтпаймын, қызарған кезде аударсаңыздар болды. Екінші жағында дәл солай пісіреміз, қызарған кезде түсіріп біздің тарелкемізге саламыз. Ең басты нәрсе драникиді пісіргенде қақпағын жабуды ұмытпаңыздар. Мінекей біздің асымыз дайын болды. Бұны таңғы асқа да осылай қаймақпен берсеңіз де болады, майонезбен де берсеңіз болады. Немесе екінші ас ретінде де қасына котлет, балық пісіріп, бұл драникиді гарнир ретінде берсеңіз де өте дәмді. Видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар лайк қойып, комментарий жазып қойыңыз.